Сот келе жатыр, орындарыңызға отырыңыздар. Бүгін Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 293-ші бөлік тармақшасының айыпталушы Смағұл Бақытжан Ғалымжанұлының сот мәжілісін қарастырыламыз. 2001 жылы 6 наурызда дүниеге келді. Таңға жақын сағат 11 шамасында мен өзімнің үйіме бару керек болатын, және кеуде тұсынан тапаншамен оғатан сасқалақтағандықтан шөптің арасына лақтырып жіберген болатын. 93-ші бабына сәйкес қылмыстық істі қарап жатырмыз және жарысөзге көшіп жатырмыз. Барынша арсыздықпен ерекшеленетін әдепсіз әрекеттерді жасаумен ұштасқан аса қатыгездікпен бұзу деген қылмыстық бұзушылықты жасады деп сотқа келіп, яғни сотқа беріліп отыр. Тағайындаған жазаның мөлшерін өзгертпей, яғни ол кісіні бас бостандығынан айырмай, тек қана бас бостандығынан шектеу жазасын беруді сұраймыз. Сот келе жатыр, орындарыңызға Смағұл Бақытжан Ғалымжанұлы Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 293-ші бабының 3-ші бөлігінің 2-ші тармағымен кінәлі деп танылсын, оған 3 жыл бас бостандығы айыру жазасы тағайындалсын. Сонымен қатар сотталушы Смағұл Бақытжан күзетпен ұстау бұлтартпау шарасы сол күйінде қалдырылсын. Апелляциялық шағым беруге және прокурор